Өңір жаңалықтарына ойыссақ, облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың тұрғындар алдындағы есептік кездесуі бүгінгі күннің ең айшықты жаңалығы болды. Шараға қоғам өкілдері, соғыс және еңбек ардагерлері, кәсіподақ ұйымдарының, діни, этномәдени бірлестіктердің, ірі шаруашылық құрылымдарының басшыларын қосқанда барлығы 2000-дай адам қатысты. Сондай-ақ өңір басшысының есебіне қатысуға президент әкімшілігінің мемлекеттік инспекторы Шалқар Байбеков пен Байтерек ұлттық холдингісінің басқарма төрағасы Ерболат Досаев, Нұр Отан партиясының хатшысы Зауытбек Тұрысбеков келген. Кездесу Қазақстан Ақтөбе арнасы және барлық әлеуметтік желілер арқылы тікелей таратылды. Алдындағы басты міндет әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерді төмендетпеу, жұмыссыздық санының өсуіне жол бермеу. Бұл елбасы мен үкіметтің талабы. Дәл осы салалардағы Ақтөбе облысының жетістігі 2015 жылмен және республикалық орташа көрсеткішпен салыстырғанда жоғары. Экономикалық өсім 102%, жаңадан ашылған жұмыс орындары 16 000-нан асады, ал жұмыссыздық деңгейі 4,18%-дің шамасында. Инфляцияда республикалық көрсеткіштен төмен. Бұл сандар нақты жоспар мен нық сенімнің айғағы. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан халқына берген тапсырмасы, ондағы ең негізгі тапсырма, мына біздің мүмкіндіктерімізді жаңалықтарды пайдалана отырып, біз экономиканың жаңаруының үшінші кезеңіне көшуіміз керек. Қазақстанның экономикасы дүниежүзілік бәсекелестікке сәйкес келу керек. Осының барлығын ескере келе, біз мынау 2017 жылға өзімізге мына көрсетілгендей міндеттер алып отырмыз. Біздің ең негізгі мақсатымыз өткен жылғы көрсеткіштер негіз болып, биылғы жылғы көрсеткіштер одан төмен болмау керек. Өндірісті модернизациялауда мемлекет басшысының талабы тұралаған кәсіпорындарға дем беріп, жаңасын ашу облыс әкімінің бақылауындағы мәселе. Мысалы, индустриялық аймақтағы іргетасы қаланған 5 кәсіпорынға биыл тағы 7-уі қосылып, бұл бағыт жандана түспек. Биылдың өзінде 40 миллиард теңгеге бағаланған 22 кәсіпорын іске қосылады. Бір жылдың ғана жетістігі өндіріс саласына серпін берері тағы анық. Ал қазба байлығы игерілетін қордағы кен орындар 100-ден асады. Өнім өндіруде шағын және орта бизнестің үлесі де қомақты, ал облыс әкімі жұмысындағы басты басымдық есеп талдау мен бақылауға негізделген. 67% жол қанағаттанарсыздық, оны өздеріңіз енді күнделікті өмірлеріңізден жақсы білесіздер. Әсіресе аудан мен ауданның арасы, ауыл менен ауылдың арасы, сондықтан біз енді қазіргі таңдағы мүмкіндікті пайдаланып, тезірек сол жолдарды жөндеуіміз керек. Барлық ауылға енді асфальт салу мүмкін емес. Сондықтан шиверкадан, басқа да тастардан жол салсақ, онда сол ауыл мен ауылдың, аудан мен ауданның арасында қарым-қатынас болады. Облыс әкімі өз есебінде биыл жер кезегінде тұрғандарға 14 000-нан аса жер телімі бөлінетіндігін де атап өтті. Ауыл шаруашылығы, спорт пен медицина, білім және денсаулық сақтау салалары бойынша да өткенге шолу жасалып, бүгін мен ертеңнің еншісіндегі жоспарларымен бөлісті. Мәселен, бірер дерек: тұрғындардың көгілдір отынмен қамтылуы биыл 86,7%-ға жетіп, қосымша газдандыру жұмыстары үшін Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы 7 миллиард теңге бөлуге дайын. Ауыз сумен қамту 92%-ға жеткізіледі. Денсаулық сақтау саласында жаңадан 28 нысан салынады. Облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына қатысты сауалдар тұрғындар тарапынан да көптеп берілді. Әрбір сұрақ тұшымды жауаппен шегеленді. Сіз келгелі осында біздің Ақтөбеде көп өзгерістер болды. Сіз жаңа сөзіңізбен емес ісіңізбен көрсеттіңіз қалай жұмыс істеуді. Қолыңызға алып едіңіз мына колхозный рыноктың айналасын. Бір порядок болып еді, тәртіп ояқта. Барлық қоғамдық ұйымдарменен бірігіп, бұл мәселеменен біз айланысуымыз керек. Егер шынына келген кезде, тағы да қайталап айтамын, көп бағаны біз өзіміз жасаймыз, қосамыз. Мен енді мына шаруалармен кездесемін ғой. Ана сиырды өткізген кезде килограмм қаншадан өткізесіз деді? 800 теңгеден дейді. А базарға барыңыз, қаншадан тұратын? 1600 теңге тұрады. Бірде бір тер төкпеген, бірде бір еңбек етпеген адам алып отыр. Мәселе жоқ. Бір 30% болса, 40% болса, а енді 2% болса, олар енді үлкен мәселе. Ол енді мына біз енді айттым ғой, жаңа қоғамдық ұйымдарменен бірігіп жасайтын жұмысымыз. Есептік кездесуге келген бұқараның сауалы тұрмыстық қиындықтардан басталып, кәсіпкерлердің нақты ұсыныстарын қамтып, жыр бітпейтін жол мен жарық, кезексіз пәтер мен жер телімін сұрағандар да табылды. Ал спорт саласының ардагері Бақтығали Шоқаев спортты дамытуға мүмкіндігі жеткілікті Ақтөбе өңірінің көрсеткіштеріне назалы. Соңғы кезде
біздің көптеген білікті, білімді бапкерлер, мұғалімдер бөтен салаға кетіп атыр, бөтен облыстарға көшіп атыр. Ол спорттың дамуына өте үлкен кедергі болып тұр. Соның ішінде қысқы спорт түрлерінен. Әрбір ұлттың, елдің басқа ұлтқа, елге тануы, ұлуы бірден бір мәдениетке, әдебиетке, спортқа байланысты. Мысалы, мына қараңыздар Димаш. Бір айдан бері бүкіл дүние жүзі Димаш деп шулап жатыр. Дәл сондай спорт. Мен шынын айтсам, кейбірде ұяламын. Кешегі ғана біткен Алматыдағы универсиада бірде бір Ақтөбеден жүлдегер шыққан жоқ. Қазір ғана Кореяда өтіп жатқан Азия ойындары бірде бір адам Ақтөбеден қатыспайды. Енді Ақтөбенің потенциалы бар. Жаңағы сіз айтқан Ақтөбеден шыққан спортшыларды, бапкерлерді шақыру жөнінен бір жарым жыл болды. Осыменен жұмыс істеп жатырмыз, бірақ өкінішке орай әрине ол енді менің де кемшілігім, бірақ енді менің қасымдағы жүрген жігіттердің кемшілігі, осыған жауап беретін басшылардың кемшілігі. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың есебін теннис орталығына жиналған 2000-дай адаммен қатар 10 шақты әлеуметтік желі арқылы 15000-дай адам көрген, 30 адам тікелей сұрақ беруге мүмкіндік алып, 17 жерде орналастырылған жәшіктер арқылы 500-дей өтініш тілектер қабылданған. Бұл өткен жылдың қорытындылары мен биылғы міндеттердің есебі болатын. Ал облыс әкімі әрбір жаңа жобаның қағаз жүзінде қалмай, қаржы көзі орындаушысы және мерзімі айқын жоспар екендігін қадап айтты. Серік Әбдібек, Самат Қалекенов, Қазақстан, Ақтөбе.